Сәнді қолданбалы қолөнер туындылары қашанда үлкен сұранысқа ие. Қазіргі кезде әр адам өз үйін түрлі бұйымдармен әсемдеуге тырысады. Кейбір оларды дүкендерден сатып алса, енді бірі түрлі платформалардан үйреніп алып өз қолымен жасауға машықтанған. Мұндай декор бұйымдарын түрлі әлеуметтік желілерден көрген боларсыздар. Қазір олар жастар арасында үлкен сұранысқа ие. Көп оларды онлайн сайттардан тапсырыс беріп алып жатады. Бірақ гифтен жасалатын мұндай декор бұйымдарын кез келген адам өз қолымен де жасай алады. Сегодня у нас будет изделие в технике мурала. Теперь дальше у нас идет пластификатор. Пластификатор нужен для дольше жизни гипса. То есть если зачастую гипс мы просто смешаем, он у нас просто затвердеет и не получится с ним работать. Қолөнерші Жасмин Тұрғытова қызығушылығын кәсіпке айналдырған. Гипстен декор бұйымдарын жасайтын шебер жұмысының алға басуына әлеуметтік желілер әсер етіпті. Оның бұл бастамасын жақындары да құптаған. Началось все с того, что я вышла на декрет. Декретке шыққанда бос уақытымды қалай өткізерімді білмедім. Себебі адам күні бойы үйде отырған соң тез жалығып кетеді. Содан кейін гипстен жасалатын бұйымдарға қызығушылық таныта бастадым. Астанадағы мастер-класстың біріне қатысып үйрендім. Жұмыс бірден еліктіріп әкетті. Бұл іспен айналысып келе жатқаныма бір жылдай болып қалды. Бұйымдарды жасауға қажетті шикізатты шебер алыс жақын шетелдерден тапсырыспен алдырады. Бірақ кейбірін тұрғылықты жерден де табасыз. Бәрі табиғи таза өнім, химиялық қоспасы жоқ. Тіпті судың өзі мұнтаздай таза болуы қажет. Мұндай бұйымдарды тек декор ретінде ғана қолданаласыз, ас үйге пайдалануға жарамсыз. Гипстен әшекейге арналған қорапша түрлі пішіндегі құты мен жуынатын бөлмеге қоятын ыдыс жасауға болады. У нас сыроват, нужно ждать, конечно. Кажется, что можно использовать, там уже что-нибудь хочется кинуть из украшений, но стоит подождать. Очень рада тому, что наш город развивается, не стоит на месте, то, что именно молодежь что-то придумывает. Әсіресе жастардың жаңашылығы енгізуге тырысып жатқанына қуаныштымын. Уақытымызды мәдениетті және пайдалы өткізуге болатынын білдік. Жастардың әлеуеті зор. Содан болар бәрі де кәсіпкерлікке ұмтылып келеді. Мұндай қызығушылық декреттегі келіншектерге өте жақсы мүмкіндік. Адамдардың көбі Қытайдан, Америкадан тапсырыс беріп айлап күтіп отырады. Бірақ оны өзің жасаған әлде қайда тиімді. Уақытыңыз да қызықты өтеді. Көкшетауда қолөнердің осы түрімен айналысатын бірнеше шебер бар. Соңғы кездері қала тұрғындарының қолдан жасалған бұйымдарға қызығушылығы арта түскен. Алдағы уақытта қолөнер бұйымдарын дайын күйінде сатып алмай, өз қолымен жасаушылардың саны артуы мүмкін. Бұл қаржылық жағынан пайдалы іс қана емес, белгілі деңгейде арт-терапия. Анар Ахым, Жандархан Мұжыбаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.